Солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Бүгін Красная Поляна және Черниговка ауылдарынан 8 адам мен 40 шақты мал қауіпсіз жерге көшірілді. Төтенше жағдай қызметі мамандарының айтуынша, тұрғындардың дені үйлерін тастап кетуден бас тартып жатыр. Қарғын су 4 баспанаға кірген, облыс бойынша 30 жол учаскесін су басып, 10 жолда көлік қозғалысы шектелді. Областная дорога Тайынша-Келлеровка. Суды өткізу үшін облыстық маңызы бар Келлеровка-Тайынша бағытындағы жолдың жабынын алып тастауға тура келді. Тұрғындар Алексеевка ауылы арқылы қатынай алады. Барлық деңгейде жедел штабтар жұмыс істеп тұр.